Аймақта сыбайлас жемқорлықты болдырмау мәселелері онлайн форматта талқыланды. Республикалық адалдық алаңы жобалық кеңсесінің ұйымдастыруымен өткен шараға өңір жетекшісінің орынбасары Ғани Нығметов пен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаментінің басшысы Ернар Баянғазин қатысты. Жиында өңірдегі ашық әкімдіктер сынға алынды. Бүгінде облыс бойынша олардың саны 9-ды құрайды. Арнайы мониторингілік топ Уәлиханов пен Ақжар аудандарындағы орталықтарды тексеріпті. Анықталғандай, мұнда мүмкіндігі шектеулі жандардың келіп, мамандардың көмегіне жүгіну үшін тиісті жағдай жасалмаған. Тағы өзіне өзі қызмет көрсету бұрыштарда жұмыс істемейді. Ал ақпараттық бейнеролик көрсетілуі тиіс теледидарлар мүлдем сөніп тұр екен. Адалдық алаңы жобалық кеңсесінің жетекшісі аудан басшыларына ескерту жасады. Мақсат – Open Space форматындағы әкімдіктердің сапасын арттыру. Ол үшін жұмысты жүйелі түрде ұйымдастыру керек, дейді Төлеген Байғұлов. Алдағы уақытта жобалық кеңсенің қызметі жоғарыда атап өткен салаларда халықты алаңдатып отырған мәселелерді шешу бағытталады. Менің ойымша тек облыс орталықтарында ғана емес, аудандық, ауылдық жерлерде халықпен де кері байланысты арттыруды қолға алу қажет. Біздер естіп атамыз, аудан округ әкімдерінің арасында да конкурстар ұйымдастырылып жатады. Сол жердегі конкурста ұтып жатады облыс округ әкімдері, бірақ олар қандай сол тұрғындарға, ауылдың тұрғындарына жағдай жасалынды, соның бәрін алда уақытта мониторинг жүргізетін боламыз.